Сұрақ. Ла иляха илляллах куәлігінің шарттары қандай? Жауап. Оның шарттары жетеу. Біріншісі әл-айлм, білім. Яғни оның мағынасын білу. Әр бұл оны білмеумен сыйыспайды. Аллах тағала былай деді. Фа'лам аннаху ла иляха илляллах. Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ екенін біл. Османнан Аллах оны разы болсын келген хадисте пайғамбарымыз оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын. Кім Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ екенін біліп өлсе, жәннатқа кіреді деп айтқаны жеткізіледі. Екіншісі әл-яқин, яғни айқын сену. Әрі бұл күмәннің қарама-қайшысы, яғни адам бұл калиманың неге нұсқайтынына шәк шүбә, күмән келтірместен айқын сену керек. Өйткені иман жорамалды біліммен емес, айқын біліммен ғана болуы мүмкін. Аллах тағала былай деді. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون расында мүминдер Аллахқа және оның елшісіне иман келтіріп сосын күмән келтірмеген және Аллахтың жолында өз малдары мен әрі жандары мен соғысқандар міне солар нағыз шыншылдар әрі олардың Аллахқа Және оның елшісіне деген имандарының шынайы екеніне олардың күмән келтірмеуі шарт етілді. Абу Хурайрадан, Аллах оған разы болсын, Аллах елшісінің саллаллаху алейхи вассалям былай дегені жеткізіледі. Мен Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ екеніне, және мен Аллахтың елшісі екеніме куәлік беремін. Қайсы құл Аллахқа осы екі куәлікпен оларға күмәнданбаған күйде жолықса, сол міндетті түрде жәннатқа кіреді. Үшіншісі әл-қабул, яғни қабылдау, бас тартудың қарама қайшысы. Яғни бұл калиманы айтқан кісі осы калима талап ететін нәрселерді жүрегімен және тілімен қабылдауы қажет болады. Әрі Аллах бізге бұрын өмір сүрген қауымдардан оны қабылдағандарды құтқарғанын, әрі одан бас тартқандарды жазалаған туралы баяндаған. Төртіншісі әл-инқият, бойсыну, әрі ол тәрк етумен сыйыспайды. Аллах тағала былай деді. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى Кім игі амал істеуші болған күйінде жүзін Аллахқа бағындырса, беріп тұтқаны ұстанған болады. Беріп тұтқа бұл «Лә иләхі иләллах». Әрі кім көркем амал істеген күйде таухидті ұстанып, жүзін Аллахқа бағындырса, яғни мойын сұнса, сол беріп тұтқадан ұстанды. Ал кім жүзін Аллахқа бағындырмаса, Әрі игі амал істеуші болмаса, сол беріп тұтқадан ұстанбады. Бесінші ас-сидқ, яғни шыншылдық, оның қарама қайшысы өтірік, яғни бұл калиманы шындық деп сеніп, шын жүректен айту керек, яғни жүректегісі тілдегісіне сәйкес болу керек. Аллах тағала былай деді. Ахасибан насу ай йутраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун ва лакад фатанна аллазина мин каблихим фала яъламанна Аллаху аллазина садаку ва ла яъламанна казибин Адамдар иман келтірдік деулерімен сыналмай тасталып қойылады деп ойлайды ма Біз олардан бұрынғыларды да сынадық ендеше Аллах шыншыл болғандарды әлбетте біледі әрі ол өтірікшілерді де әлбетте біледі Муаз ибн Джабал, Аллах оған разы болсын жеткізген хадисте, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ екендігіне, және Мухаммад оның елші екеніне шын жүрегімен куәлік берген әрбір адамды Аллах тозаққа харам етеді деп айтқан. Алтыншы, әл-ихлас. Ихлас, яғни амалдың ширктің кез келген қоспасынан таза болуы. Аллах тағала былай деді. Әлә лиллахи дийнул халис. Таза дін Аллахқа ғана тән. Абу Хурайрадан, Аллах оған разы болсын, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям, менің шапағатыммен ең бақытты болатын адам, кім шын жүрегімен, немесе жан ықыласымен «Лә иләхі илләллах» деп айтса, сол дегені жеткізіледі. Жетіншісі махаббат. Яғни осы калиманы, және ол не нәрсеге нұсқаса соны, және оны ұстанатындарды, оған сәйкес амал ететіндерді, оның шарттарын орындайтындарды жақсы көру, және осыны бұзатын нәрселерді жек көру. Аллах тағала былай деді. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ
Адамдардың кейбіреулері Аллахқа өзгені теңдес етеді де, оларды Аллахты сүйгенде сүйеді. Ал мүминдер Аллахты тағы артық сүйеді. Анастан, Аллах оған разы болсын. Аллах елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям былай дегені жеткізіледі. Сендердің біреуің мені әкесінен, баласынан және барлық адамдардан артық жақсы көрмейінше, шынайы иман келтірген болмайды.